Үйсіз, күйсіз жандар паналаған бейімдей орталығынан шу шықты. Бірінші келген кезінде мен шошыдым осыны көріп, іші не деген сасып кеткен, пастердім жоқ, тон жамылып жатыр. Сонда сіздерде көрпе жоқ па? Құжаты жоқ баспанасыз кезбелердің кінәсі не? Бұл деген сказан тоңдырып. Айттың жедел жәрдем ешқашан алып кетпейді деп, сіздің жауабыңызды білуге бола ма екен? Дау-дамайсыз бағдарламасының жүргізушісі Жазира Бегалы Шымкенттегі мәселені қалай шешті? Осы жексенбіде КТК-дан көріңіздер.